Аманжолқызы. Мұғалім мамандығын таңдау себебім – баланың жүрегіне жылу сыйлап, олардың бойынан болашақтың шынайы тұлғасын көру. Менің педагогикалық идеям: әр бала – қайталанбас тұлға, оны ашу – ұстаздың басты міндеті. Мен үшін мұғалімнің ең үлкен мақсаты – баланы дайын ақпаратпен толтыру ғана емес, оның ойлау қабілетін, шығармашылығын, өмірлік дағдыларын дамыту. Жаңашылдығы: оқытуда заманауи технологияларды, цифрлық ресурстарды қолдану, ойын, зерттеу, жоба әдістерін сабаққа енгізу, оқушының қызығушылығына үңіліп, шығармашылық тапсырмалар беру, қойылған мәселені шешу жолы. Қазіргі балалар – жаңа дәуірдің өкілдері. Олар ақпаратпен достасқан, жылдам жылдам ойлайтын, еркін сөйлейтін ұрпақ. Сондықтан мұғалімнің басты міндеті – дәстүрлі білім беруді жаңа әдістермен толықтырып, баланың өз бетімен ізденуге жағдай жасау. Жұмыс нәтижелері: оқушылардың сабаққа қызығушылығы артады, топпен жұмыс жасауға дағдыланады, шығармашылық қабілет дамиды, өз ойын еркін жеткізуге үйренеді. Қорытынды: менің педагогикалық идеям – баланың жүрегіне жол тауып, оның қабілетін ары қарай дамыту, болашаққа деген сенімді қалыптастыру. Бүгінгі шәкірт – ертеңгі елдің тірегі. Сондықтан мұғалім еңбегі – ел болашағының салынған ең мақсатты іргетасы деп сенемін.